Гармариттің тегін емдейтін жолын айтамын. Бауырлар, лайк басып кетеміз. Мұқият тыңдаңыздар. Бір таза миот табамыз, таза аптеканың спиртін аламыз. Қандай болсын, 0,96 ма, басқа ма, спирт болса болды. Бір чайны ложка миотты аламыз, пелайға саламыз, бір чайны ложка спирт үстіне құямыз, екеуіні араластырамыз да спиртпен балды. И кешке жатарақта мына жерге жағамыз. Сосын киіммен ұйықтаймыз, мынандай қайтарылған петушокты киеміз. Киген екен, бұны кішкене созып жереміз да осылай ұйықтаймыз. Азында тұрған кезде бетіңіз су-су болып терлейді, мына жердегі іріңнің бәрін су қылып жереді. Қағып жереміз да пищевой сода деген бар. Соны бір қасық, үлкен қасықты аламыз да кесеге саламыз да үстіне жылы су құйып, күйер күймес қылып тұрып, ыстығырақ қылып тұрып, тартып тұрып, қағып жерсек, мына жердегі вирустың бәрі кетеді. Ет өскен ба, басқа болған ба, бір істеп көріңіз. Бұл тегін ем жолы. Алланың разылығы үшін айтып адым. Бауырлар, менің атым Құдияр, мен Тибет медицинаның дәрігерімін. Кез келген ауруға менде дәрі табылады. Асқазан ауырған, іш қату, запор, простатит, аденома, геморрой, белде грижа болса, одышка болсаңыз, зоб болса, әйел адамдарда ерузия, киста, миома болса, барлық ауруға менде Тибеттің шөп дәрісі бар. Комплекс алып ішетін болсаңыздар, кез келген ауру емделеді. Онкология рактарға да бар. Дәрілері мықты, оригинал, таза, натуральный. Бауырлар, тибетский дәріге бет бұрсаңыздар, өкінбейсіздер. Қазақстанда 99% қазақ білмейтін оригинал шөп дәрі бар менде. Мен сол дәрілерді ішіп тірі қалғам. Менің тірлігімді шешіп бере алмаған сенген врачтарымыз. Менің қолымдағы дәріні қазір врачтардың өзі алып ішіп жатыр, врачтардың өзі маған клиент жіберіп жатыр. Бауырлар, сендер білмейтін таза Тибеттің оригинал дәрісін ішетін болсаң, комплекс, закон емделесін. Даже ауырмадым деген адамның өзі ішу керек Тибеттің шөп дәрісін. Бүткіл мына Қытайдың спортсмендері ішіп жүрген, менде витаминдері мықты, оригинал шөптен жасалған кардицепс, сушан, неше түрлі Тибеттің дәрілері бар. Соны алып ішіңіздер, ем болсын. Барлық адамда ауру асқазанда болады бірінші, қанға инфекция түседі, қанда холестерин болады, тромб болады, содан неше түрлі ауру шығады. Ауру астан келеді, аяқтан келеді, қолдан келеді, беттен келеді. Бауырлар, емдейміз, қолдан келеді. Сенем Құдияр бауырым, жақсы дәрің болса берші, ішем деген қазаққа бар. Комментарий оқымайым, WhatsAppқа қарамайым, тікелей звондаңыздар. 8 776 280 85 85. Ассалауму алейкум.